Құрметті Садыр Нұрғалиевич, Қазақстанға келгеніңіз құтты болсын. Сайландыңыз. Қырғыз халқы сенім көрсетті. Туған қырғыз халқының болашағы үшін еңбегін табысты болсын. Денсаулығы мықты болсын. Екі елдің арасындағы қарым-қатынас жөнінде көп шаруалар істелді. Талай келісімдерге қол қойылды. Стратегическое партнерство деген, союзничество деген. Соның бәрін жандандыру керек. Жаңа Қасым-Жомарт Кемелұлымен әңгімелерің жақсы өтті. Екі жақтан болашақта қолдан келген бәрін біз істейміз әр уақытта. Елдің іші тыныш болса, барлығы болады. Тек қана табыс, жақсылық тілеймін. Рахмет, ардақты Нұрсұлтан аға. Мен сізменен көрішіп отырғаныма бүгін қуаныштамын. Сізді мен бардық өлкөлерде, Орта Азия, Азия өлкөлерінде емес, дүйнө жүзінде абыройы бар. Өзіңіздің ордыңыз бар саясатчы, беделі биік саясатчы қатары сыйлаймын. Сіздің емгегіңіз қазақ менен қырғыздың достығында, қарым-қатынашында ушундай ынтымақты бекемдеген, жол салған адамсыз. Мұны қырғыз, қазақ бүкілі жұрт білет, сыйлайды сізді. Дайыма мындай қазақ менен қырғыздың ортасындағы мамлекеттердің біргелешіп иштөөсүн, анын ичинде ушу биздеги Кыргызстанга кыйынчылык мезгил түшүп калганда сиздин жардамдарыңыздардын баардыгын кыргыз эл унуткан жок, унутпайт мындан ары. Дайыма ушул биргелешип казак-кыргыз бир тууган болуп мындан ары мамилени чыңдоого биз дайым даярбыз. У нас имеются тачскрины, используя их, мы можем подробно ознакомиться с каждым экспонатом. Например, выбрав шлем более... Начиная с центральных элементов появляется описание. Образно демонстрирует тот труд, который был, в котором вы... 12 ноября 1930 года и автомобильных путей. На экране Қазақстанға қош келдіңіз деп айтқым келеді. Сапарыңыз өте маңызды. Өзіңіз президент ретінде алғашқы мемлекеттік сапармен Қазақстанға келіп отырсыз. Бұл Қазақстанға деген үлкен құрмет деп есептейміз. Сапарыңыздың рөлі, мағынасы айрықша деп айтуға болады. Себебі бұл сапар екі еліміздің арасындағы қарым-қатынасқа үлкен серпін береді деп сенеміз. Шын мәнінде сапарыңыздың бағдарламасы кең ауқымды. Сондықтан біз бүгін ең өзекті мәселелер бойынша пікір алмасамыз, тиісті келісімдерге қол жеткіземіз. Рахмет, құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, құрметті қазақ бауырдаштар. Біріншіден сіздердің маған Қазақстан жергесіне келіп кетуін визитменен чақырғаныңыздар үшін терең разышылығымды білдіремін. Сіздерменен бүгін аман-есен көрішіп отырғаныма өте қуаныштамын. Біз қазақ менен қырғыз бір туған елбіз. Бұл бір туғаншылығымызды қазақтың ұлы ақын жазушысы Жуан Молдағалиев ағамыз 4 сапарменен айтып кеткен. Ал мындай деген, мен қазақпын, қырғыз ол туысқаным, бірге тартқан тарланның құйысқаным. Анамызда қара көз бір қыз балким, бөліп берген егізге уысынаным. Мына ушул 4 сап ырдын ичине ушу қырғыз менен қазақтың қандай ел екенін, қандай бір-біріне жақын екенін терең мағынада түшүндүрүп кеткен. Біз андан артық сөз менен мұны қазақ менен қырғызға айтып жеткізе албайбыз. Ошондуктан биздин ортобузда Қазақстан менен Кыргызстандын ортосунда дайыма ынтымак, бир туугандык мамиле болуш керек. Эч качан чечилбей турган маселелер болбош керек. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, эки тараптан тең көтөрүлгөн маселелер чечилип, бири-бирибизди колдоону улантабыз деп ойлойм. Биз эл аралык уюмдарда, ар кандай бирикмелерде бирге катышкан өлкөлөрбүз, мүчө өлкөлөрбүз. Қазақстандың башына кыйынчылык түшсө, Кыргызстан жардамга келип туруу керек.
Кыргызстандын башына кыйынчылык түшсө Казакстан келип туруу керек. Бири-бирибизди дайыма колдоп, кубаттап туруубуз керек. Мен дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем сизге чакырууңузга. Мен дагы сизди бош убактыңызда ушу Кыргызстанга расмий сапарыңыз менен келип кетүүңүздү чакырам. Шын мәнінде халықтарымыз бір туған. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы дәстүрлі достық бар. Тек қана одақтас мемлекет емес Қазақстан үшін. Бауырлас мемлекет, сондықтан бәріміз бұл дәстүрді жоғары бағалаймыз. Біздің алдымызда тұрған міндетіміз осы дәстүрді жалғастыру, нығайту. Сондықтан бүгінгі келіссөздер өте маңызды болады деп мен ойлаймын. Құрметті Садыр Нұрғожаұлы, қадірлі Қырғыз делегациясының мүшелері, ең алдымен бауырлас қазақ еліне қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Сізді Қырғыз Республикасының президенті лауазымына кірісуіңізбен тағы да құттықтаймын. Сіздің сапарыңыз өте маңызды, мағынасы айрықша деп айтуға болады. Сондықтан бүгін көптеген өзекті мәселелер бойынша келіссөздерді өткіземіз, тиісті келісімдерге қол жеткіземіз деп үміттенемін. Сіздің қолға алған маңызды саяси және әлеуметтік экономикалық бастамаларыңыз елімізді жаңа табыстар мен биік белестерге жетелей беруіне тілектеспіз. Жауапты қызметіңізге лайым сәттілік серік болсын. Осы орайда біз қырғыз ағайындарымызды қолдауға және жан-жақты қолғабыс көрсетуге әрдайым дайын екенімізді атап өткім келеді. Біз бағзы заманнан тату көршіміз, салты мен тарихы, достығы мен ынтымағы жарасқан бауырлас елдеріміз. Қазақ-қырғыз бір туған, бізде бір-біріне жақын халықтар жоқ деген нақыл сөздер арамыздағы зор сенім мен кең пейілді айқын көрсетеді. Осы қастерлі құндылықтардың арқасында біз биыл елдеріміздің 30 жылдық мерейтойын шынайы одақтас пен стратегиялық серіктес ретінде қарсы алып отырмыз. Прежде всего, хочу выразить удовлетворение результатами наших переговоров в узком формате. Мы обстоятельно обсудили ряд актуальных тем двусторонней повестки и определили магистральные направления нашего дальнейшего взаимодействия. Обменялись мнениями по укреплению диалога в рамках региональных и международных структур. Отрадно отметить, что между нашими странами нет каких-либо вопросов, по которым мы не смогли бы найти взаимоприемлемые решения. Напротив, мы выразили готовность оперативно и в конструктивном ключе подходить к рассмотрению любых аспектов нашего взаимодействия. Мы приветствуем, что Кыргызстан под вашим руководством подтвердил решительный настрой на решение всех вопросов и реализацию ранее достигнутых договоренностей. Со своей стороны заверяю, что и Казахстан остается твердо приверженным курсу на комплексное углубление стратегического партнерства и союзнических взаимоотношений между нашими странами. Урматтуу Касым-Жомарт Кемелович, урматтуу Боордош Казакстандын делегация мүчөлөрү, кадырлуу казак эли. Биринчиден Кыргыз элимдин атынан, делегациянын жана өзүмдүн атымдан сиздердин чакырууңуздарга жана бизди абдан жылуу кабыл алганыңыздарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Экинчиден Кыргыз Республикасынын президенти болуп шайланганымдан кийин эң биринчилерден болуп мага сиздердин куттуктооңуздар жана чакырууңуздар келгендигин белгилеп кетким келет. Албетте мен аны өтө чоң кубануу менен кабыл алдым. Анткени Боордош казак элинин колдоосу Кыргыз эли үчүн, анын ичинде мен үчүн өтө маанилүү деп эсептеймин. Мунун өзү кылымдар бою Кыргыз менен казак элинин бири-бири кыйбас, ылдыйда жөлөк, өйдөдө өк бир тууган эл экенибизди далилдейт. Сиздерге дагы бир жолу терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу жыйындын катышуучулары, биз Кыргыз эли Казакстандын бардык жетишкендиктерине ар дайым кубанабыз. Анткени сиздер менен бизди байыртадан үзүлбөй келаткан бир туугандык, маданий жана тарыхый байланыштарыбыз бириктирип турат. Эгемендүүлүк жылдарында эки өлкөнүн ортосунда эки тараптуу мамилелердин бекем негизи түптөлүп, кызматташуунун жогорку